Азаматтарды әлеуметтік қолдаудың бір түрі жәрдемақы. Қазақстан Республикасында мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы үш түрге бөлінеді. Олар асыраушысынан айырылғандарға, мүмкіндігі шектеулі жандарға және жасына байланысты төленетін жәрдемақы. Армысыз құрметті телекөрермен, эфирде Керек-терек бағдарламасы. Оның жүргізушісі мен Тілек Қайыржан. Бағдарлама барысында асыраушысынан айырылғандарға төленетін жәрдемақыны кімдер алуға құқылы? Оны рәсімдеуге қандай құжаттар қажет? Басқа да сұрақтарға жауап іздеп көреміз. Бұл сұрақтарға азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының облыстық филиалы әлеуметтік қамсыздандыру жөніндегі бөлім жетекшісінің орынбасары Гүлім Қожамбетова жауап береді. Қазақстан Республика азаматтары, Қазақстан Республикасында тұрақты тұратын шетел азаматтары немесе азаматтығы жоқ Қазақстан Республикасының азаматтарындай асыраушысынан айырылған байланысты мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы алуға құқығы бірдей. Асыраушысына асырауындағы отбасы мүшелері алуға құқылы. Ол кәмелетке толмаған, 18 жастан асқан, күндізгі оқу бөлімі нысанында оқитын, бірақ 23 жастан аспайтын шекке дейін құқығы бар. Ол үшін өтініш берушінің жеке басын куәландыратын құжат, қайтыс болу туралы куәлігі немесе хабар ошарсыз кетті деп тану сот шешімі. Қайтыс болған адамның мен асыраушысынан айырылу жәрдемақы алушының қатынасын растайтын құжат, туу туралы куәлігі, некеге тұру, некені бұзу, анасын, аналығын, әкелігін анықтайтын куәлік. Әртүрлі жағдайларға қарай азаматтық хал актілерін тіркеу органдарынан анықтама. Егер туу туралы куәлігінде әкесінің мәліметі анасының мәлімдеуі бойынша енгізілсе, 18 жас пен 23 жас аралығындағы азаматтардың оқыған кезде оқу орнының анықтамасы, қамқоршылыққа алу немесе қорғаншылық белгілеу анықтау құжаты. Жәрдемақының мөлшері асырауындағы мүшелерінің санына байланысты. Кәмелетке толмағандарды асырап алатын болса, асыраушысынан айырылу жағдайына байланысты мемлекеттік жәрдемақы құқығынан айырылмайды. Онда құқығы сақталады. Асыраушысынан айырылу жағдайына байланысты мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы құқығы туындаған күннен бастап, бірақ 12 айдан аспайтын мерзім үшін тағайындалады. Бүгінге осы, біздің дерек сізге керек. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.